Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер, эфирде қонақ кәде бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, сыбызғышы Шығыс Махан ағамыз. Одан кейін Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, қобызшы дирижер Әділет Азбаев ініміз. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді мынау естуім бойынша алыстан аттерлетіп жеткен екенсіздер. Жалпы мақсаттарыңыз бүгінгі келген, қандай мақсатпен келдіңіздер, қандай концерт, сол жөнінде бастасақ? Біз мынау Астана қаласы филармониясының Сарыарқа фольклорлық ансамблі бар. Соның жетекшісі Тоғжан Жақин, осы Қызылту өңірінің тумасы. Сол жігіт өзінің шығармашылық авторлық кешін беремде осы бүгінгі жоспарлап отыр, Алла бұйырса кешке болады. Соған шашпауын көтеріп қолдап келіп отырмыз. Шашпау көтеріп келіп отырсыздар, қолдаушыларсыздар. Қолдаушыларымыз. Жақсы. Енді жалпы енді ол кісінің шығармашылығы туралы бөлек өзінен сұрармыз. Енді өздеріңіз жайлы айтсақ, мынау өте қызық бір аспапты столға қойып қойған екенсіздер. Жалпы бұл не? Бұл салаға қалай келдіңіз? Енді өйткені өте сирек бір қолданылатын аспаптардың бірі деп ойлаймын негізі. Дұрыс айтасыз, рахмет. Бұл сыбызғы аспабы қазақтың ең көне байырғы үрмелі аспаптарының қатарына жатады. Бұл енді Қазақстанда енді керемет дами қойған жоқ десе де, біз мынау туысқан бауырлас башқұрт халқының енді өте бір кет тұтатын аспабы ғой. Бұл башқұрт халқының аспабы ма? Жоқ, башқұрттарда да бар. Үрмелі аспап қой, енді жалпы көшпенділерде барлығында бар. Әсіресе қазақтарда да бар. Бұны көбінде қурайдан жасайды. Сосын басқа ағаштан жасайды. Енді әзір әртүрлі технология байланысты ағаштың ұнтағынан қысып жасап, осындай преске басып, осылай жасайтындар да бар. Неден жасалған қолыңызда ұстап тұр? Бұл қолымдағы мынау Қытайда қазақтардың үрлеп ойнап жүрген сыбызғы сының көшірмесі ғой, тура соның. Енді мынау Қытай қазақтарында сыбызғы дәстүрі өте кеңінен жалпыласқан. Жеті атадан жалғасқан, бес ата жалғасқан дәстүрлі сыбызғышылар бар о жақта. Мен негізі сол жақтағы кісілердің оқыдым, білім алдым, біраз ізденіс жасап ақсақалдар бар. Сөзіңізді бөлейінші, аға, кешіріңіз. Енді бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, Қытай халық республикасы. Сол жерде туған адамсыз ба? Мен осы атамекеніме көшіп келгеніме міне биыл 21-22 жыл болды. Алтай аймағының Жеміне деген ауданы бар, сол жердің тумасымын. Зайсан ауданына көрші, жақын, шекарада Майқапшағай шекарасы ғана бөліп тұрады. Сол Алтайдың тумасымын, осылай ел жүртіп келдік. Сосын осы бізде Нұрлан Хамизин дейтін ағамыз бар. Негіз жазған тумас ол кісі. Астана қаласында, филармониясында осы Сарыарқа фольклорлық ансамбльдің жетекшісі болып басқарды. Сол кісі осы мені сыбызғы жолына түсірген сол кісі болды. Бұл жақта Қазақстанда осы кемшіл тартады. Сен қайта сол жақтан үйрен, сол өз еліндегі сыбызғышылардан үйреніп келсең деп. Сосын мен қайтып 2002 жылы елге барған кезде сол жақтағы ақсақалдардан үйреніп, біраз содан бері дамытып келе жатқан жайым бар. Барлық аспапты игеру үшін меніңше енді сұлық дейміз ғой, мынау дауысты қабылдау білу керек шығар деп ойлаймын. Бірақ енді сыбызғыны игеру үшін күшті керек па, бұл жалпы? Енді бұл сыбызғы аспабы өзі мынау шағын кішілеу болғанмен қандай қиындығы бар, иә, соны сұрайын. Қиындығы бар. Бұл енді мынау дәстүрлі сыбызғы деп отырмын ғой, жаңағы мынау қазақтарда тарихтан болған. Бұл өзі көбінде мынау мал бағып жүретін жаңағы жылқышыларда, қойшыларда, осыларда енді кең таралған. Әсіресе енді қазақ бұл енді көне аспап қой. Біздің енді түсінігімізде біздің аталарымыз айтып отыратын, ой сенің нағаштарың сыбызғышы деп. Әжем Зәуре деген кісі ақын болған адам, күйші болған адам еді. Әкем де домбыра тартады. Енді атамыз да сол айтып кетіп сол домбыра тартатын. Енді өзім ол жақтағы оқыған мамандығым басқа. Сонымен енді әзір осы елде Аллаға шүкір осы сыбызғыны дамытып жүрген жайымыз бар. Қаншалықты Қазақстанда бұл дамыған, өзіңізге үзеңгілес адамдар таптыңыз ба? Бар, Алматыда Талғат Мұқышев дейтін ағамыз бар. Енді ол кісі арнайы Башқұртстаннан оқыған, білім алған арнайы.
Ол кісінің негізінен башқұрттың мектебінің бойынша үрлейді. Енді менің артықшылығым емес, бірақ десе де ерекшелігім сол арғы беттегі ақсақалдардан үйрендім ғой, жетеда жалғасқан. Көнеден келе жатқан игеріп тұрсыз ғой. Сол дәстүр бойынша игеріп алып қалдым. Маған Нұрлан Хамизин жаңағы жоғарыда айтып кеткен ағайдың да талабы сол болды. Сосын бұны ары қарай дамытасың деді. Башқұртстаннан мұғалімдерден сабақ алдық, айтып бүйтіп ақырындап. Сонымен сол осы фольклорлық ансамбль Сарыарқада жеке сыбызғышы орындаймын және ансамбльда отырамын. Ошол Тоғжан Жақиннің 2 шығармасы бар. Шапағатшы деген және Балғурай деген күйі бар. Соны оркестрмен қосып орындаймын бұйырса. Өзің қалай келдің осы салаға? Мына оқуым бойынша қобызшы, дирижер дейді. Қай жерде оқу орнын тамамдадың? Жалпы Тоғжан ағамызбен қай жерде кездесіп жүрсің, сол жөнінде айтсаң? Мен енді өзім Жезқазған қаласының тумасымын. 9 жасымызда жаңағы білім қуалап, біздерге білім береміз деп әке-шешеміз отбасымызбен Алматы қаласына көшіп бардық. Сол жерде мынау ең еліміздің мықты деген мектеп, музыкалық мектептерін оқыдым. Ол Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балалар мектебі. Кейіннен ұстазымен бірге Күләш Баситов атындағы мектептерінде, кейін консерватория, ары қарай Астана қаласының магистратурасында білім жалғастырдым. Енді жалпы музыкаға келген себебім, жалпы қобыз аспабын таңдаған себебім ол бала кезімнен өзі музыкаға, өнерге құмар болдым. Бала кезімде домбыра тартып ән айттым. Әкемнің өзін домбырамен ән айтады. Кәсіби музыкант болмаса да, енді әу демейтін қазақша жоқ дейді. Әкем де сол домбырамен ән айтатыны бар еді. Сол бала кезінен маған берілген болу керек. Кейіннен сол қобызды естігенде алғашқыда өзі жалпы қазақтың аспаптары керемет бәрі шеттерінен. Сол қобызды өзінің бір керемет ерекшеліктері бар. Көптеген аспаптарға ұқсамайтын, өзінің мүмкіндіктері өте мол. Себебі ол бұрынғы негізі біздің қазақтың тарихында қобыз аспабы бақсылар көп қолданған, оның андай магиялық өзінің бір көптер бақсылар оны болжау үшін, адамдарды емдеу үшін неше түрлі сондай мақсатта қолданған өте қасиетті аспап қой. Кейіннен соның қасиеттілігі маған әсер еткен болу керек. Маған бір сиқырлы дабыстарымен өзі баурап алды. Мен сол аспапты бала кезімнен таңдап, өмір жолымды сол өнер жолымды соған арнадым. Осы уақытқа дейін қобызымды серік қылып келем. Кейіннен енді өсе келе
оркестрдің мүмкіндігіне қатты қызықтым, себебі бір аспаптан бөлек бүкіл үлкендей қаншама дыбыстармен неше түрлі суреттеуге болатын көрген кезде, Тілендиев атамыздың алғашқыда телевизордан дирижерлаған көріп оркестрдің отырар сазының ойнаған естіген кезде бірден ғашық болдым. Сол өмірімде де арқа бар ғой, негізі. Енді арқадан бұрын Тілендиевке ұқсаған құлағым бар. Кезінде Жалғасбек Бегендегі ағамыз атақты дирижер, еліміздің. Сол кісі кішкентай кезімде Жұбанов мектебіне жүрген кезде кабинетке кіріп, бір 9 жастағы баламын ол кезде. Әй бала, сен Тілендиевтің құлағына ұқсайды екен. Кәне 3-те 4-ке дирижерлаш деді. Дирижер, сен түбінде дирижер боласың деді. Сөйтіп айтып кеткен сөзі бар. Қазақтарда бар ғой, жақсы сөз айту керек, жақсы сөз жарымырыс деп жатады. Оны мен кейін ұмытып кетіппін. Кейіннен дирижер болған кезімде есіме түсіп, Жалғасбек ағамызға барып айттым. Жалғасбек аға, сіз осындай кезіңізде айтып едіңіз, осылай деп. Ол кісі қалжыңдап, ой, сен неге онда маған оқуға түспедің деп жатқаны бар енді. Осындай өнер жолында жүрген кезде Тоғжан Жахин, өзімнің өнердегі ағам, досым, бірге әріптес болдық. Сонау бір ансамбльде бірінші екеуміз аспапшы, орындаушы ретінде бастаған едік. Ол бас домбырада ойнады, мен колхозда ойнадым. Кейіннен енді ол үлкен композитор болып, ансамбльдің жетекшісі болып, мен өзара дирижер болып, енді осындай үлкен сахнада, енді былайша айтқанда әскер басы болып жүрген жайымыз бар. Соған өте қуаныштымын, өте Тоғжан Жахин досыма рахметімді айтқым келеді. Осындай мүмкін беріп, сенімділік. Бүгін сол концерт болады, сол Тоғжан Жахиннің шығармашылық кешінде. Соған осы сәтті пайдаланып отырып, бәрін сәттілік тілегім келеді бәріміз. Жақсы, енді мынау жаңа өз сөзіңде айтып қалып жатсың ғой, қобыздың құдіреті керемет деп. Енді мынау көрерменге де сол айтқан сөзімізді бір дәлелдеп, өзіңнің орындауыңда тамаша бір музыкалық сәлемдемені көрермендерге жолдасақ. Хабарымыз жалғастырамыз. Енді мынау шығысаға жалпы бұл аспаптың енді кез келген спортқа барса да баламызды берсек, спортқа берсек та, музыкаға берсек та, ең бірінші оның құнын сұраймыз ғой, қанша тұрады ол. Спортқа барған баланың түгел киімінің құны қанша деген сұрақ қоямыз ғой балаға. Сол сияқты енді бұның құны қанша, жалпы қымбат аспап па, және қай жерден сатып алуға болады? Бұл аспапты мынау Алматыда Жезқазған тумасы Азамат Бакия дейтін жігіт бар. Ол өзі мықты, жан-жақты, дарынды жігіт. Өзі музыкант, өзі және мына аспаптың шебері. Сасырнайдың түр-түрін жасайды, сыбызғының түр-түрін жасап зерттеп жүр. Сол Азаматта бар сыбызғы. Енді бұрын 5 мың, 10 мың теңге аралығында болады. Бұның
Сондай қымбат емес. Сондай қымбат емес. Бір комплектінде 6 болады. Енді ол балаға сол қысқа сызудан бастап үйретеді негізі. Оның өзінің несіне қарай, мұғаліміне қарай. Жалпы бұны үйрететін бізде мұғалімдер бар ма? Қай жерде оқытылады? Бұл енді сол Алматыда біраз консерватория қабырғасында бар бір классы, сол жаңағы Талғат Мұқышев ағамыздың үйретіп жүрген. Тек қана Алматыда. Иә, Алматыда. Енді менде бір шамалы балалар бар, ақырындап үйреніп жүрген Астанада. Бірақ олар сол мынау өз кәсіби мамандығы, сол домбыра, қобыз, солар қосымша ретінде үйретем. Енді арнайы кәсіпті үйретіп жүрген жайым жоқ енді бұған. Жалпы Қазақстанда бұл әлі сондай қолға алынбаған ғой, иә? Жалпы алынбаған, бірақ бар, бір қанша азаматтар бар, жақсы үрлеп жүрген. Көбінде сол башқұрттың үрлеу мәнері бойынша үрлейді, бәрі жеңілге қарай кетіп қалады. Негізі бұл өзі екі түрлі. Бірі мынау жаңағы үн қосып орындайтыны бар, үн қосыбай орындайтыны бар, үн қоспай. Мысалға мынада үнді қоспаймыз, бұл енді көмей деп қояды, жалпы қазақша айтқанда. Бірақ көмей басқа, мына үнді қосу басқа. Екеуінің айырмашылығын көрейік, орындап беріңізші. Айырмашылығын көріңіз, мынау енді. Қонаққа де сұрайық сізден аға. Рахмет. Бұл осындай орындау тәсілмен жетігімен орындауға болады, жеке орындауға да болады, сосын ансамбльмен, оркестрмен орындауға да өте ыңғайлы. Бұл оркестрге қандай үн береді? Мен жаңа сіздің аспап тыңдағанда бір далада отырғандай сезіндім. Дұрыс айтасыз. Бұл өзі мынау бір желдің ба, табиғаттың үнін береді, жаңағы адамға сезім сыйлайтын бірінші басқаша жаңа өзіңіз сезінгендей, бұл желдің үні, кең даланың бір сипатын бере бастайды. Бұл енді қазақ еркін өскен халық кең далада, бұл қазақтың бұрынғы салт дәстүрінде бәрі бар ғой. Әбділхамит Райымбергенов айтады, ол кісі 2006 жылы сол кісімен бір сұхбатта. Мынау Қазақстанда соғысқа дейін болған екен. Осы? Соғысқа дейін көптеген адамдар үрлеген екен. Енді соғысқа кетіп, содан екіншіден соғыстан қайтпай қалған. Одан кейін бізде үзіліп қалып еді деп, сен енді арғы беттен келіп әкеліп жатыр екенсің. Осыны дамыта бер деп. Ол кезде 2004 қой енді. Сол кезде бір 7-8 күйде ол кісі сол таспаға жазып сөйтіп алған жайы бар. Қазақстанның алтын қорында, ұлттық арнада бар алтын қорда. Аға, игеру қаншалықты қиын? Былай сізге қарасам қатты бір күш керек сияқты, бір тыныс алу жақсы болу керек. Бірінші, бұл енді бап керек бұғанда. Бұл енді мына көбінде дайындықпен көп келеді. Тынысты дұрыс алу керек. Бұның ең маңызы тынысты. Тынысты дұрыс алып, оның өзі әншілердің тыныс алуына мүлдем ұқсамайды. Бұл мынау опера әншілері болады ғой, мысалы енді соның технологиясына кетіп қалады көбінде. Одан кейін мына адамның мына екі бет сүйегінің астында қуысқа қарай нығыздап әкелуге тырысу керек бұның. Тамаққа күш түспеу керек. Тамаққа күш түскен жағдайда адам мимикасында өзгеріс болып кетеді. Сосын ол булығып тарта алмай, содан кейін балалар оған бейімделмей қояды. Сосын ол жеңілден басталады бұл енді. Балаға үйреткенде ол ұзақ уақыт алады. Домбырадай, қобыздай тез болмайды. Тез үйренбейтін аспап. Тез үйренбейді. Бұған енді жапакершілік керек. Енді бір мектеп толық қалыптасса, ол балаларға сатылы бойынша үйретуге болады. Алла бұйырса, мен енді өзім бір шамалы өз тәжірибемді жазып қаттап жүрген жайым бар. Болашақта үйретуге арнайы алдымен база даярлау керек. Негіз даярлап алу керек әрине. Ондай бар, бұйырса бәрі болады. Аға, екінші
құралмен. Мынауыңыз үн қоспайды, дауыс қоспайды. Бұған үнде қосып ойнауға болады, бірақ сәл күрделі болады да. Бар ма ондайыңыз Ондай да бар, енді бұған бап керек дедім, мен жаңа ғана орнынан тұра салып келіп біраз. Сіздерде сонда мына әншілерде айтып жатады ғой, таңертең ән айта алмаймыз деп. Сіздерде де сондай бар ма? Әрине, бұл тіпті одан да солай бетер мүмкіндікті. Алдын ала бір жаттығу бірден жасап алу. Бір жасап алу керек. Тамаққа қатты тойып таңертеңнен істей алмайсыз. Сол түстен кейіннен бастап тарта бастағанда бұл адамға жеңілдеу болады. Бұл бозынға дейін күйген. Ағандағыны бір түсіңізге тақап алғаныңызды көрдім. Иә, техникасы басқаша ма не? Бұл мынау қысқа сыбызғы, сосын бұл қазақи дәстүрлі сыбызғы болып есептеледі, өзі мынау жеңілдеу тартылады. Манадан қарағанда мынауыңыз үн қосқанда мынау сәл жеңілдеу болады. Бұны тіске тақап, мына аржаны келетін үнді кеңсірткен нығап әкелу керек. Бағыттау керек. Мына енді бұл жаяна үрлегенде өте үрлейтін нәрсе емес. Ар жағындағы ыстық демді мұрынға жинап барып үрлейді. Оның техникасы өте күрделі. Енді ол қалпына келіп, сол әдісті алған кезде бұл жеңіл ойналады. Бұдан кейін оның тыныс алуы, көбінде әншілерге айтып жатады ғой, екі бүйірге тыныс ал, кеудеге ал деп жатыр. Бұл ондай емес. Бұл кіндіктен төмен, кіндіктің астында бір жұдырықтай бір бұлшықет болады негізі. Бұл боксшыларда жақсы, спортшылар жігіттер жақсы біледі, бұлшықетті шынықтырғанда соның қимылы мықты болу керек. Ол тыныс алған кезде бірден сол жұлып алып кетіп қалып отырады. Ақырын ғана оны дыбыс деп қатты тыныс алуға болмайды. Жасырып алу керек. Өйткені жаңағы дыбыс екінші адамға жақсы естілмеу үшін, жақсы естілу үшін оның бәрін жоғалту керек те, ұрлап тыныс алуға тырысу керек. Бірінші сол тыныс қоюдан басталады, бұл өте күрделілігі сол. Мына адамдарда жай уақытта адамның шынашағы өте мықты болады ғой. Шынашақ жұмылып, қалған саусағыңызды аша алмайсыз. Не болмаса, қалған саусақты жапқан кезде шынашақпен жұмыс істеу өте мықты. Қалған саусақ қарағанда. Шынашақ мықты ма? Шынашақ өте мықты болады. Мынаны шынашақпен ойнайды? Жоқ. Енді мен айтайын деген, салыстырмалы түрде. Адамның кіндігінен төменгі бұлшықет болады. Сол бұлшықетті дамыту керек. Тыныс соған алу керек. Деген кезде барып болу керек, сол тыныс сол жерден қабылданады. Енді көбіне екі өкпе жинап деп эстрада әншілері содан кейін жай әдеттегі бір балалар айтып жатқан кезде тыныс естіліп тұрады ғой. Ол оны естілмеуге. Бұл естілсе, онда бұл қатерлеп отырсыз деп есептелінеді. Сосын бұл дыбыс дұрыс шықпайды. Сол технологияны мықты игеру өте маңызды. Сосын ары қарай жеңіл болады бұл. Енді мынау кез келген музыкалық жаңағы орындаушылық бір 3 минут, 4 минутқа күйлеріңіз 5 минутқа кетіп қалуы мүмкін. Сол кездің барлығында осымен ойнай ма? Әлде бұл бір кезекті бір жерінде ғана қосылады? Бұл ойнай береді. Бұл мысалға мен өз бабыма келгенде 1 сағатта бір 10 шақты орындауыма болады, орындай беремін. Біз мына ауруға байланысты 2 жылдан бері үйде тыпырлап отырып қалдық қой. Сол кезде үйден жұмыс істедік. Тікелей эфирде, қашықтан. Сонда бізге бәріміз концерт беру керек болып қалды. Сода сол сотканы қосып қойып, тікелей эфирде күйлердің тарихын айтып, сол жерден орындаған жайымыз бар. Сіздерді кәдімгі спортшылар сияқты үнемі шыңдалып отыр. Әрине, бұл спортпен өзі қатар жүретін нәрсе денсаулықпен бірге. Өзі үрмелі аспап, домбыра болсын, қобыз болсын, бәрі спортқа байланысты. Бұл адамның қолы, қимылы, тынысы бірге сәйкесіп отыру керек. Темекі тартуға болмайды? Жоқ, өкпеңіз күйіп кетеді. Ондай болмайды. Енді темекі жалпы зиян ғой, үрмелі болсын, мейлі. Адамға зиян нәрсе ғой, оның керегі жоқ. Мен ондайға мүлдем кеңес бермейсіз. Жақсы, мынау кім? Әділет, қобызда бір қызықты
аспаптың бірі де. Иә. Қобыздың түрлері жалпы білуімше көп ау дейме? Өзің соның қай түрінде ойнайсың? Жалпы осы қобыз туралы айтып берші. Балалардың бүгінгі кездегі жастардың өзің сияқты өзіңнен кейінгі қаншалықты қызығушылықтары бар қобызға? Өте жақсы сұрақ. Жалпы енді қобызға келетін болсақ, бұл да бір қобыздың қазақтың көне аспаптарының бірі, соны Қорқыт атамыздан бастап алатын. Оның түрлері өте шынымен көп. Ең негізгі түрі енді қазіргі қыл қобыз, нар қобыз дейміз. Мен енді қыл қобыз, нар қобызда да ойнай беремін. Оның үлкен бір қатты айырмашылығы жоқ. Дыбыс үлкендігінде және дыбысының ауқымдығында. Мынау қазіргі замандағы, қазіргі қоғамдағы бұның сұранысқа жастардың болмаса қоғамның болған қызығушылық деңгейін туралы айтатын болсам, бұл үлкен мәселе. Енді бұрынғы осы уақыттан біраз жыл бұрын, 50 жыл бұрын Совет одағы кезіндегі уақытқа қарағанда әрине жоғары дамыған көптеген ұстаздар бар. Әр оқу орындарында көптен оқушылар тәрбиелеп, шәкірттер шығып жатыр. Қазіргі заманда әр қаланың, әр еліміздің әр өңірінде бірнеше оркестр, ансамбльдер бар. Ол жерде өзінің орындаушылар, ұстаздар көп. Дегенмен домбыра сияқты танымалдылық рейтингі ондай жоғары емес. Енді оған бірнеше себебі бар. Біріншіден, бұл аспапта домбыра аспабына қарағанда орындап үйрену техникасы қиындау, жаңағы сыбызғы сияқты. Оның пернелері жоқ. Және де жай ғана ұрғаннан дыбыс шықпайды, ысқышпен жүргізу керек. Оның да өзінің кішкентай балаға, мысалы үшін болмаса біреуге бірден алып кетуі сәл қиындық тудырады. Сол енді бірден шыға қоймағаннан кейін баланың ары қарай қызығушылығы кетіп қалу енді несі көп, енді былайша айтқанда. Сол себепті дей тұрғанмен біз осы жолда көптеген азаматтар бәрі жұмыс жасап келетір. Оны танымал қылуға, тек қана біздің еліміз емес, сырт елдерге паш етуге. Соған мен өзім жалпы енді көбінесе жастарға, өзім жалпы өнерімдегі бағытымды сол жастарға көп арнаймын. Себебі қобыздың мүмкіндіктерін көрсетемін. Өзімнің интернет желідегі парақшаларымды белсенді жүргіземін. Өзім енді блогер демесем де насихаттаушымын деп санаймын. Қобыз аспабын, оркестрлерді болсын, қобыз аспабын жастардың тілінде сөйлетуге тырысамын. Мысалы мен саундтректерді орындаймын. Жастар сүйіп тыңдайтын күйлерді көп, мысалы үшін оларға ауыр болуы мүмкін, қызықпауы мүмкін, бірақ қобыз аспабын көру үшін мен оларға өз тілінде поп музыка орындауға жоқ. Одан кейін қобыздың мүмкіндіктерін көрсету үшін кішкентай бүлдіршін балаларға қобызда әртүрлі табиғаттың дыбыстарын салуға, қаланың дыбыстарын салуға болатын. Ол әр аспапқа келе бермейді. Солар дыбыстарды салам. TikTok болсын, Instagram, Facebook парақшаларында салам. Оны қазір бір көрсетсек те болады үзінділерін. Ол жерде сиыр, ит, аттың дауысы, желдің, аққудың, бүркіттің соңқыраған бәрін салдым, оның бәрі бар. Бар, иә? Соның балалар оған өте қатты қызығып қарайды. Және содан кейін аспапқа деген қызығушылығы, ол біздің аспабымыздың танымалдылығы өседі. Одан тек қана былай тұрсын, менің сондай бір табиғаттың дыбыстарын, жануарлардың дыбысын салғаным TikTok парақшасында 15 миллион қаралым жиналған екен. Содан 130 мың оқырман келіп, оның ішінде көптеген шетел азаматтары. Яғни біздің аспабымызға шетелдіктердің қызығушылық танытып жатқаны белгілі, ол аспабымыздың мүмкіндігі үлкен екен, болашағы зор екендігін көрсетеді. Бағасы? Мына кісі енді айтып отыр ғой, ондай қымбат емес, бірақ орындалу. Біздің қазақтың аспаптарының құнынан гөрі құндылығы әлде қайда жоғары, әлде қайда маңызды. Оның әртүрлі шеберлер өзінің бағасын, өзінің еңбегін әртүрлі бағалайды. Енді шамамен адамның қол жетімді. Енді сыбызғыдан гөрі сәл қымбаттау шығар, себебі жасау мәнері несі қиындау. Және көп не кетеді ғой? Енді мысалы үшін 100-150 мың теңгеден бастап кете береді, бірнеше миллион теңгеге. Ол әр қиындығына, мысалы үшін дыбыстың ерекшелігіне жасалатын бір шеберлер, мысалы үшін көп ай бойы бір аспапты жаңа кептіреді, жылдап кептіретіні бар. Оның бәрі еңбек, қаншама мынандай бір не бар, енді Пикассо деген суретші бәріміз білеміз ғой. Сол бүйтіп ресторанда ма, кафеде отырып сурет салып,
салфеткаға сурет салып, енді неге тастай салмақшы болған қоқыс шелегіне. Сөйтіп соны көріп қалған бір әйел келіп, кешіріңіз, сіз маған мына суретіңізді сатыңызшы деген ғой. Үлкен бағаны айтқан сөйтсе. Жаңағы кісі айтады дейді, сіз оны лақтырайын дегеніңіз ғой, өзі бір 15 минутта тұрып сала салдыңыз, маған арзанырақ сатсаңызшы. Жоқ, мен 15 минут салған жоқ, мен бұған 20 жыл өмірімді арнадым деген сияқты. Сол сияқты ол шеберлер оған 1-2 айда жасай салмайды, оған бар өмірін, ол музыканттардың да біз кейде өнерін бағаламай қалып жататын адамдар бар. Мен соңында айтқым келеді, біздер бала кезімізден бүкіл өмірімізді соған арнаймыз. Ол бір шыға салатын бір 15 минуттық нәрсе емес, не болса 1 сағаттық орындай салатын нәрсе емес. Оған бүкіл өнерімізді, бүкіл өмірімізді арнағаннан кейін сол құны сол себепті оның жоғары. Сол себепті аспапты да сол үшін айтқым келеді. Дегенмен мынау батыстың скрипка, фортепиано, флейталарынан гөрі әлде қайда қол жетімді. Кез келген балаға, кез келген адамға алып сатып алып өзім үйренем деуге болады. Енді мынау 50 мыңға, тіпті 100 мыңға да қобыз табуға болады. Тартам деген адамға, алам деген адамға ешқандай шектеу жоқ деп ойлаймын. Кешіріңіз, баға туралы айтып жатсыз ғой, мен бағана ұмытып кетіппін. Бір үштігі 5-10 мың теңге бұрын. Ненің бір үштігі? Мына бір сыбызғының бір данасы. Онда бірнеше болады дедіңіз ғой? Бір комплектте 6 болады. Соны енді біреуі 5-10 мың болады. Сіздікіде енді бір 50 мың, 60 мыңға барып қалған ғой қазірмен. Ең арзаны солай болып тұр ғой, бірақ енді. Үйренетін адам бірден барлығын алынмайды. Алдымен сол бірден алып үйрену керек қой, сол айтпақ болған жаңағы. Ол комплект деп жатқан мен түсінігімде әр сыбызғы әр нота, әр түрлі тональность бойынша енді бір күйлерді мен қателеспесем дұрыс қой, бір сыбызғымен бір осындай стройдағы күйлерді орындауға болады, әндерді, екінші сыбызғымен басқа жаңағы тональностьтегі шығармаларды орындауға болады деген сияқты. Ол көбінесе мынау ансамбльде, оркестрде бірге ойнағанға өте ыңғайлы жасалған дүние. Бір сөздеріңізде жаңа айтып қалып жатыр, кім Әділет айтып қалып жатыр да, біздің жалпы енді мынау қобыз өнері, жалпы өнер сондай бір көп үлкен дәрежедегі бағаланбайды деп жатыр да. Жалпы енді мынау арқалап жүрген жүктеріңіз өте ауыр деп ойлаймын. Себебі фольклор деген жарайды, қазір эстрада әндеріне жаңағыдай қызықтырақ музыка жазып алса, не болмаса ол жылдам болса, бір адамдар бәрібір де бір құлақ асады. Ол бір кез келген көліктерде, бір жерлерде қосылып тұру мүмкін. Енді мынау фольклорлық әндерді бір жерде қосып қойып, жиі қосылып қойылмайды ғой, бір музейлерде қосылып қойылу мүмкін, күнде адам бара бермейді. Театрда қойылымдардың алдында қосылу мүмкін, адамдар бәрі бара бермейді. Қаншалықты қазіргі мынау арқалап жүрген жүктеріңіздің жүгі жеңіл, және қаншалықты ол біздің ұлттың арасында жалпы әлемдік деңгейде, қазақстандық деңгейде бағаланып жатыр? Енді бұл сыбызғы аспабы өз деңгейінде бағаланып жатыр, жақсы, бірақ бұның өзіндік қиыншылығына байланысты. Адамдар жоқ, үйрететін. Жалпы бұған атсалысып, біз сияқты жұмыс істеп жатқан адамдар өте шамалы, бір көбісі 10-15 адам көп. Насихатталу төмен дегіңізге батыр ғой? Насихатталу төмен. Бұл енді біздің тіліміз, дініміз, өз ұлтымыздың, өзіміздің ерекшелігіміз зор ғой. Өнерде қобыз, сыбызғы, сазсырнай дейміз. Бұл ұлттық аспап ешқашанда бұл көмесіз қалуға болмайды ғой. Өзімізден бірге даму керек. Енді осыған өзімізде үлесіміз қосып жатырмыз. Бұл енді сыбызғы деген қазақтың өзі байырғы көне үні ғой. Ешкімнен сұрап алған жоқ. Өзінің өмірінен алынған нәрселер. Бұны дамытамыз, Алла бұйырса, әлі талай оқыш тәрбиелейміз деген ойдамыз. Енді мынау кешке концертті көрсеңіздер, көресіздер, енді үлкен оркестрмен орындау ол басқа. Жеке орындау басқа, өзіндік мәнері болады. Әртүрлі музыкалар қосылғанда бір үн әдемі шығады ғой. Әділет, өзің ойың жаңағы менің пікірім? Менің ойымша, негізі әрине енді өзінің бабымен келе жатыр, өзінің ретімен, дегенмен үлкен реформалар қажет деп ойлаймын. Ол мынау біздер қазір жаңа Қазақстанды құрып жатырмыз дейміз. Соған менің өзімнің бір пікірім бар, өзімнің көзқарасым бар. Мысалы үшін мынау Жапон елінде білуімше батыс елдерінің аспаптарында ойнау үшін адам, студенттер көптеген ақша төлейді. Ал өзінің ұлттық аспабында оқитын болса, керісінше үкімет аған көп ақша төлейді.
Ол деген стипендия ретінде оны дамытса ары қарай оның төлемақысы да өте жоғары болады басқа аспапты орындаушыларға қарағанда. Ол деген ұлттық өнерге біздер қазіргі қоғамда енді мен кәсіби музыканттардың санын аз демеймін. Тек оларға жасалған, жалпы ол адамдарға емес қой, жалпы өнерге деген жасалған жағдай. Себебі ол бүкіл адамдардың кәсіби музыкант болуы шарт емес, бірақ ол аспапты біліп ойнап жүргеніне, өзінің өміріне, өзінің кезіндегі ата-бабаларымыз солай болған ғой. Әр үйде домбыра ілулі болған, әр адам ән айтқан. Сол сияқты біздің аспаптарды дамытуымыз дегеніміз сол кез келген ол экономист бола ма, жаңағы IT технологиясының маманы бола ма, бірақ сол аспапта ойнау білсе, оны артықтық етпейді деп ойлаймын. Тіпті болмаса ол аспапты ойнай алмаса да, жақсы білсе, түсінсе, күйді тыңдай алса, әнді біліп тыңдаса, оған тек қана бір адамның, демалса бір филармонияның қызметі аз, оған ең бастысы жоғары жақтан әртүрлі реформалар енгізілуге қажет. Және де әр азамат өзінен бастау керек. Біз жаңа музыка саласында жүрген адамдар. Және де халық болып, бәріміз жұмылып бір ауыздан қолдауымыз керек деп ойлаймын енді. Қолдау болғанда ғана. Иә, енді қазірде мүлде мен бір аштан өліп жатырмыз деп айтпаймын әрине. Бірақ әрқашанда жоғары қарай талпыну керек деп ойлаймын енді. Әрине, алға жүру керек. Алға жүру керек. Жақсы, енді мынау уақытымызда таяп қалыпты. Енді бүгінгі болатын концерттеріңізге көрермендеріңіз шақырып, жалпы Қызылжардан алған әсерлеріңізбен бөлісіп, біздің қаладан және біздің қаланың тұрғындарына бір тамаша тілектеріңізбен хабарымызды тамамдасақ. Енді біз келгенімізге міне 5-6 күннің жүзі болды, өте жақсы. Мен өзі жай уақытта концерттен келетімін. Осы келгенде бір күнде қонақ кешке жақын ауылға дейін алып кетіп бізді қонақ мына елді жерді көріп жатырмыз. Орманға көмкерілген, суы көп, көлі көп. Табиғаты сондай да адамды тартып баурап әкететін. Сол қара көздеріміз көбейе берсін, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, елдерге аман болса, өнерде, білімде, ғылымда елімізде дами береді ғой. Әрине, айтқаныңыз келсін. Енді мен де осы сәтті пайдалана отырып, тағы да бір кішігірім 17 маусым күні өзімнің тағы да жеке концертім өтеді, осы сегізсер оркестрмен. Осы жерде? Осы жерде, Петропавл Қызылжар қаласына тағы да келетін боламыз, тағы да қонақ болам. Сол кезде мынау мен жаңа айтқан жастарға бағытталған өнерім соларға бағытталды дедім, сол шоу форматында қазақ аспаптарының керемет оркестр өтеді. Қызық бағдарлама жастарды осы біздің концерттерге қазақтың аспаптарына қызығушылығын таныту үшін солардың тілінде сөйлететін концерт болады десем болады. Оркестр ол жерде билейді де, батыстың музыкасы орындалады, ішінде әніміз бен күйлеріміз де орындалады. Сол осы сәтті пайдалана отырып барлығын сол концертке шақырым келеді. 17 маусым. Енді барша Қызылжар қаласының тұрғындарына еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегім келеді. Ең бастысы қазіргі заманда өте маңызды болып тұрған мәселе. Және өмірлеріңізде музыка, өнер көп болсын деп тілеймін. Көп рахмет, құрметті телекөрермендер. Өкінішке қарай хабарымыз осымен мәресіне келіп жетті. Бүгінгі хабарымыздың қонақтары Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Шығыс Махан және Қазақстан Республикасының мәдениет үздігі Әділет Азбаев. Көңіл қойғандарыңызға көп рахмет. Осымен хабарымыз аяқталды. Сау, сәлемет болыңыздар.